Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті жасанды интеллект түрімен танысатын боламыз. Жасанды интеллект Magic School деп аталынады. Бұның бұрынғы танысқан жасанды интеллекттерден ерекшелігі таза мектепке арналған, оқытушыларға арналған, студенттерге, оқушыларға арналған жасанды интеллект түрі болып табылады. Жасанды интеллектіге сілтеме төменде берілген. Сол сілтеме арқылы өтулеріңізге болады. Одан кейін оқытушы ретінде өзіңіздің Google аккаунтыңызбен тіркелген кезде осындай жұмыс беті ашылады. Ағылшынша барлығы, орысшаға компьютердің мүмкіндігін пайдаланып ауыстырып алуға болады. Енді осы жұмыс бетімен танысайық. Ең бірінші таныстыратын историяға өтіп дейді. Бұнда сіздің жасаған құралдарыңыз, қорларыңыз беріліп тұрады. Оларды ашып қайтадан редакциялауға болады, немесе қайтадан пайдалануға болады. Келесі сайттың өзінің Райна деп аталынатын чат-боты бар. Сайттың бір ыңғайсыздығы орыс тілінде бұл генерация жасамайды. Үнемі қайтадан ауыстырып отыруға тура келеді тілді. Мұнда өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай Райнаның мынандай 4 мүмкіндік берілген. Қосымша өздеріңізде жазуыңызға болады, өз сұрағыңызды осы мүмкіндіктерді пайдалануға болады. Мұнда ата-аналарды қалай сабаққа қатысуға тартуға болады, белсенді қатысуға дейді. Физкультура бойынша бастауыш сынып оқушылар үшін қандай қауіпсіз ойын түрлері бар дейді. Енді осы сұрақтардың біреуін таңдап алып көрелік. Генерация жасалынып жатыр. Ағылшын тілінде шығады барлығы. Генерация жасалынып біткеннен кейін мына көк батырманы басып, аударма дегенді басып, қазақ тілін таңдауға болады. Мұнда көп тілдер берілген. Егерде 1-2 рет қазақ тілін таңдағаннан кейін сізге бірден осындай қазақ тілі деген шығады. Батырманы басамыз. Кейде аудармай қою мүмкін, екінші рет қайталайсыз ол кезде. Міне осындай сізге ұсыныстар жасап береді. Чат-бот. Енді сайттың өзінің мүмкіндіктерімен танысайық. Тағы да орыс тіліне өзімізге ыңғайлы болу үшін аударып алайық. Чаттың мүмкіндіктері өте көп жасанды интеллектінің. Мұнда өздеріңіз көріп отырсаңыздар, міне суретті генерациялау, презентация генерациялау, викторина, сабақ жоспары, текст рерайты, генератор, жұмыс парақтарының генераторы. Өздеріңіз ашып барлық мүмкіншіліктерді көрулеріңізге болады. Өте көп мүмкіншіліктер өздеріңіз көріп отырғандай. Енді осылардың бірнешеуімен жұмыс жасап көрелік. Ең алдымен біз рерайт текст дегенді қарап көрелік. Ол не үшін керек бізге? Құрметті оқытушылар, барлықтарыңызда ғылыми зерттеу конференцияларына қатысасыздар, мақала жазасыздар, түрлі газет журналдарға, әсіресе конференцияларға қатысқан кезде кейде конференция туралы хабарлама өте кеш келеді. 1-2 күндік қана уақытыңыз болады. Осы кезде сіздердің өз ізденістеріңізбен іздеп тауып материалдарды, оны компоновка жасап, одан кейін өзіңіздің жаңа мақалаңызды жазып шығуға өте көп уақыт керек болады. Үлгермей жатасыздар. Міне осындай жағдайда текст рерайты сізге көмекке келеді. Себебі сіз интернеттен бір мақаланы аласап, соны жібере салатын болсаңыз, қазір барлығы да антиплагиат арқылы тексеріледі. Плагиаттан өтпей қалады, антиплагиаттан. Міне осындай жағдайда сізге текст рерайтері
көбекке келеді. Рерайт дегенімізде бұл жаңағы негізгі мәтіннен мазмұны сол күйінде қалдыра отырып басқа мәтін жасап шығару. Енді біз осыны қолданып көрейік. Ол үшін мен Википедиядан Android мәдениет туралы қысқаша бір мәлімет алдым. Осы мәліметті қоямыз. Енді мына жерге мазмұнын өзгертпестен мәтіндегі сөздерді ауыстыру. Мазмұнын өзгертпестен мәтіндегі сөздерді ауыстыру. Осы арқылы біз антиплагиаттан өтіп кете аламыз. Кез келген мақаланы алып осылай рерайт жасауға болады. Мен ағылшыншаға аударуды ұмытып кеттім ғой. Ағылшыншаға аудармасаңыз осылайша орысшасында шықпайды. Рерайтер текстті қайтадан таңдаймыз. Ағылшыншаға аударып аламыз. Жаңағы мәтінімізді қоямыз. Мазмұнын өзгертпестен мәтін сөздерін өзгерту. Енді генерация жасаймыз. Мені көріп отырғандарыңыздай сізге генерация жасап берді. Енді осы мәтінді сол күйінде көшіріп ала салуға болады. Осылайша сонда сіздің жаңағы конференцияға дайындаған материалдарыңыз толықтай шығады. Немесе жылдам көшіріп алу үшін мына батырманы басып, мәтін толық шыққан кезде мәтінді түгел белгілеп алып, Ctrl-C, Ctrl-V әріптері арқылы көшіріп алуға болады. Келесі таңсатымыз сабақ жоспарын жасау. Сабақ жоспарын таңдаймыз. Енді, мысалы, қазақ хандығы деген тақырыпты алайық. Мына жерлерде де толтыруға болады, ол міндетті емес. Генерация жасаймыз. Оның жаңағы толтырылмай қалған бөліктерде сұрақты тапсырманы нақтылау үшін қажет. Нақты осы тақырып бойынша сізге не керек екенін жазу үшін қосымша жаңағыны пайдалануға болады. Қазақ тіліне аударамыз. Міне көрдіңіздер ме, осылай кейде аударылмай қалады. Қайта қарау керек ол кезде. Міне мақсаты, бағалау, негізгі бөліктер, ашылуы, жаңа материалға кіріспе. Тәжірибелік жұмыс, оқушылардың өз бетінше тәжірибе жасау, жабылуы, үй жұмысы, қабылданған стандарт түрлері. Міне осылайша сізге сабақ жоспарын жасап береді. Келесі оқытушы үшін маңызды мәселенің бәрі жұмыс парағы болып табылады.
әсіресе асық сабақтар өткізген кезде бізге жұмыс парағы өте қажет. Жұмыс парағы генераторын таңдаймыз ол үшін. Қайтадан ағылшын тіліне аударып аламыз. Енді осы жерге мысалы моңғол татар шапқыншылығы дегенді алайық тақырыпты. Генерациялауды басамыз. Міне бізге жұмыс парағы жасалынып жатыр. Жасалынып болғаннан кейін тағы да қазақ тіліне аудару дегенді таңдаймыз. Міне сонда барлығы сөйлемді толықтырыңыз. Сөздік банкі, көптік таңдау сұрақтары, ашық сұрақтар. Жауап кілтін мұқият тексеріңіз дейді. Мұнда тағы да мүмкіндіктер беріледі, бірақ та бұл мүмкіндіктер тек қана ақылы түрде жүргізіледі, сондықтан біз бұл мүмкіндіктерді қарастырмаймыз. Тағы бір мүмкіндікті қарастырып көрелік. Ол глоссарий жасау. Міне генератор словарного запаса деген таңдаймыз. Бұл жерде сұрақтың түрлерін неше сұрақ таңдыру керек екенін таңдауға болады. Мысалы, жетеуді алайық біз. Енді сақтар дегенді алайық. Ерте темір дәуіріндегі Қазақстан дейді. Ерте темір дәуіріндегі қазақ. Бізде ағылшынша аударуды ұмытып кетіппіз ғой. Ағылшынша аударамыз міндетті түрде. Онсыз генерация жасалынбайды. Кеч сұрақ деп қарладық жаңа. Міне мұнда бізге осындай қысқаша глоссарий жасап берді. Оны көбейту үшін жаңа ақылы бөліктер керек болатын болса, мүмкіндіктерді пайдалануға болады ақылы түрде. Келесі видеоларда біз осы Magic School'дың басқа да мүмкіндіктерін қарастыратын боламыз. Сондықтан да мені жоғалтып алмау үшін каналыма жазылып, қоңырауды басып қойсаңыздар, сіздерге шыққан жаңа видео материалдар туралы хабарлама келіп тұратын болады. Сау болыңыздар.